Мен Жабекен Нұрислам. Осы Қытайда Сычуо деген қалаға барышқам. Өзім сол барышқан себебім енді ол жақта сол тіл, Қытай тілін үйреніп, ары қарай білімді дамытып сол өзім сойын оқуым келіп жүр сол. Енді сол ешқайма алдымда енді қиындықтар кездеседі, бірақ соның енді бәрін өтеміз сол қиындықтардан. Осы мен енді Йочайна деген компания арқылы бара жатырмын. Соларға рахмет осы. Осындай не беріп тұрғандарына. Сол.